Қызылордада құрылыс заттарын ұрлады деген күдікпен қос тұрғын қамауға алынды. Оқиға 31 қаңтар күні болған. Күдіктілер жүреке тұрғын үйге кіріп, дәнекерлеу аппаратын, темір, ағаш кесетін құралдарды және бетон араластыратын арнайы қондырғыларды ұрлап кеткен. Іздестіру шараларының нәтижесінде қос қызылордалық ұсталды. Ұрланған заттардың барлығы тәркіленіп, заңды иесіне қайтарылған. Қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде.